Бір кездері бір бала сурет дүкеніне кірді. Бала өзіне ұнайтын суретті көп ойланып, ұзақ таңдады. Ақыр соңында өзінің сүйікті кейіпкерінің суретін сатып алып үйіне кетті. Түнде ол белгісіз бір дыбыстардан оянып кетті. Және бұл жағдай жағастатарлық болды. Ол күні кеше сатып алған суреттен адамның қолы шығып тұрғанын көрді. Бала қатты шошып кетті. Бірақ бар батылын жинап, бала қолды бір ұрды. Қол жоғалып кетті. Екінші түнде ол өзімен бірге пышақ алып жатты. Қол қайтадан суреттен шыға бастағанда, ол оны кесіп тастады. Бұл суретте бір гәп бар екеніне көзі жеткен тұтынушы әлгі сатушыға баруына бел байлады. Таңертең ол дүкенге барды және сатушының қол жоқ екенін көргенде ол қатты қорқып кетті. Бұл сатушы өзге әрі өз өлшемінен суреттерді және порталдарды сурет түрінде сатады. Бірақ ол бұл туралы айтпайды. Түн түскенде бұл сатушы суреттен шығып адамдарды өлтіреді. Өйткені олардың қаны оның кемесінің қозғалуы үшін отын болып табылады дейді.